Төмендегі цифрлардан цифрлары қайталанбайтын қанша үш таңбалы сан құрастыруға болатынын анықтаңыз. Үш таңбалы сан, мынандай бізде 5 санымыз бар. Өткен сабақта айтқандай, 0 деген сан ең бірінші болып тұра алмайды. Өткені ол тұрса, бізде санымыз 3 таңбалы емес, 2 таңбалы болып кетеді. 0 санды алып тастайтын болсақ, тізбектен 4 сан қалады. Демек, ең бірінші орынға бізде 4 түрлі сан тұра алады. Қайталанбайтын дейді. Хорошо, қайталанбайтын алдындағы есебімізге ұқсайды екен. Қайталанбас үшін келесі санның орнына негізі қанша сан тұра алады? Бесеу де барлығы тұра алады. Енді бесеуінің біреуі ең біріншісінің орнында тұратын болса, не істейміз? Уже екіншісіне бесеуінен біреуін азайтып тастаймыз. Төрт үйін ғана саламыз. Енді біріншісінде біреу бар, екіншісінде біреу бар. Үшіншісіне қанша қалады? Сонда екі санды алып тастайтын болсақ, 3 вариация қалады, 3 мүмкіндік қалады. Сонда осы мүмкіндіктерді көбейтеміз. 4 көбейтілген 4, 16, 16-ны 3-ге көбейтсем, 48 бізде түрлі 3 таңбалы сан құрастыруға, 48 түрлі 3 таңбалы сан құрастыруға оларды анықтаймыз. 2 ақ және 8 сұр шағалар өзен үстімен ұшып жүр. Бір кезде олар жаға бір түзудің бойында кездейсоқ қонды дейді. Екі ақ шағаланың көрші отыру нұсқаулықтарын тап дейді. Енді екеуі ақ және де 8 сұр. Сонда жалпы қанша? Жалпы 10. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, 8, 9, 10. Жалпы 10. Енді 2 ақ дейді. 2 ақ өзара көрші отырып қанша мүмкіндік бар дейді. Давайте көрейік. Мына екеу ақ болып отырып қалса, онда біреу. Келесі мына екеу ақ болса, екеу. Бұлай отырса, үшеу. Бұлай отырса, бесеу. А төртеу, бесеу, алтау, жетеу, 8, 9. 9 түрлі нұсқаулық бар екен. Кеттік келесі есебіміз. Кітаптың бір бөлімінде 135-ші беттен басталады дейді. Бір бөлімі 135-тен басталады екен. Осы санның цифрлары кері ретпен жазылған кезде сонда бетпен аяқталады. Кері жазылған, значит, кері қайтқаны. Кері жазылған сонда 531 деген санымен бітеді екен. Енді бұл бөлім неше беттен тұратынын табу үшін бірінші былай қарастырып көрейікші. Бір кітап бірінші беттен басталып, қай беттен аяқталсын? Мысал ретінде бір 50-ші бетпен аяқталса, біздің кітапта қанша бет бар, соны анықтап алайық. Сонда біз 50-ден 1-ді азайтамыз ба? Болады 49. Дұрыс па? Қанша бет бар бізде? 49 бет па? Жоқ, қате. Демек, біз 50-ден 1-ді азайтпаймыз. 50-ден 1-ден бұрын қандай сан бар? Сол саннан азайтамыз. 1-ден бұрын бізде 0 деген сан бар, сонда 50-ден мен 0-ді азайтам. Қанша болады бізде? 50 бет болады. Ал тексеріп көрейік мына жақта. Сонда мен 531-ден 135 санын алмаймын. Одан бір бұрын кездескен санды аламын. Бір бұрын алдында тұрған саны 134. Енді 134-ті азайтатын болсам қанша шығады? 397 беттен тұрады екен біздің кітаптың бір бөлімі.